Сәлем балалар, ана тілі пәнінен 76-ші сабақ заттың қимылын білдіретін сөздер тақырыбын өтеміз. Балалар, алдымен ережені есімізге түсірейік. Заттың қимылын білдіретін сөздерге не істеді, не қылды, қайтты деген сұрақтар қойылады. Мысалы, не істеді? Ұшты. Не істеді? Жүргізді. Не істеді? Барды. Не істеді? Оқыды. Балалар, енді суреттерге қарайық. Мысалы, балық. Балық не істейді? Жүзеді. Кеме не істейді? Жүзеді. Көбелек? Көбелек ұшады. Қарлығаш? Қарлығаш ұшады. Ағаш? Ағаш өседі. Гүл өседі. Жақсы, жарайсыңдар балалар. Олай болса, бірінші жаттығуға қарайық. Бірінші жаттығу. Оқы, мәтін бөліктерін орнына қой. Тақырыбы өкпелеген үлесінен құр қалады. Атасы оған, солай балам, өкпелеген үлесінен құр қалады деді. Қоян ата көжектеріне көп сәбіз әкелді. Бір-бірден бөліп берді. Ең кенжесі сұр көжек. Маған қотыр сәбіз бердің, жемеймін деді. Ал сәбізді басқа бір көжек бір-ақ асады. Сұр көжек аш қалды. Балалар, мәтін бөліктен орнына қояйықшы? Я, жақсы балалар. Мәтіннің басы қоян атаның көжектеріне сәбіз әкелгеннен басталады екен, е? Я, дұрыс. Ары қарай, қотыр сәбізді жемеймін деп, сұр көжектің ренжіп өкпелегені туралы айтылған екен, балалар. Соңында сұр көжекке өкпелеген үлесінен құр қалады деп атасының айтқан сөзінен аяқталады екен. Балалар, бұл мәтіннің авторы Мұзафар Әлімбай. Бұл жерде үлес дегеніміз тиесілі бөлік деген мағынаны білдіреді. Балалар, қоян ата көжектеріне не әкелді? Ой, жарайсыңдар, дұрыс айтасыңдар. Қоян ата көжектеріне сәбіз әкелді. Қалай ойлайсыңдар? Сұр көжектің ісі дұрыс болды ма? Я, дұрыс айтасыңдар. Сұр көжектің ісі дұрыс болған жоқ. Балалар, өкпелеген үлесінен құр қалады деп неліктен айтады? Я, дұрыс айтасыңдар. Себебі сұр көжек өзіне берілген үлесті қанағат тұтпай, атасына ренжіді. Ал ол үлесін басқа бір көжек жеп қойды. Ал сұр көжек аш қалды. Сол себепті де атасы өкпелеген үлесінен құр қалады деді. Дұрыс айтасыңдар, жақсы балалар. Келесі екінші жаттығуға қарайық. Екінші жаттығу. Көп нүктенің орнына керекті сөзді қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Балалар, атасы орманға. Ары қарай балалар, біз іс-әрекетті білдіретін сөздер жазуымыз керек екен, балалар. Атасы орманға барды. Сол жерден қоян көрді. Немересі қоянды ұстады. Жақсы балалар. Енді осы сөйлемдерді әдемі етіп, көркем етіп дәптерімізге жазамыз. Жақсы балалар, жазып болсақ, үшінші жаттығуға қарайық. Үшінші жаттығу. Ребусты шеш, шешуіндегі сөзбен сөйлем құра. Балалар, ребусқа қарайық. Бірінші суретте не берілген? Я, дұрыс айтасыңдар. Ұшақ, балалар. Соңындағы екі әріпті алып тастаймыз. Келесі сөз. Тас. Соңындағы екі сөзді алып тастаймыз. Я, т әрпі шығады. Одан кейін ыны қосып жалғаймыз. Сол кезде балалар, ұшты деген сөз шығады. Енді осы сөзден сөйлем құрайық. Құстар аспанға ұшты. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Осымен
біздің сабағымыз аяқталды. Каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. Сау болыңдар балалар.